Мыңнан астам мұғалім президент пен премьер-министрге ашық хат жолдады. Оларды мазалаған не нәрсе? Бізде қазір жалғыз мақсатымыз білім сапасын көтеру. Бірақ мына орындалу жолдары, жүзеге асыру жолдары мен үшін мүлдем күңгірт. Әлеуметтік желіні шулатқан оқиға депутаттың қысқа ғана сауалына министр неге сонша ұзақ сөйледі? Қоғамда қазір мұғалімдер әлеуметтік желіні дүркіретіп жатыр. Бұл не, қайдан шықты, қайдан келді? Қазақстандағы қазақ-түрік лицейлерінің негізін қалаушы деп аталған Фетгуллах Гүлен қайтыс болды. Армысыздар, Азат Ньюс көрермені, бүгін аптаның алғашқы күні дүйсенбі, Қазанның 21-і, бағдарламада Қазақстанның білім саласындағы бір дауды талқылаймыз. Видеомызды бөлісіп, тақырыпқа орай пікір жазып отыруға шақырам, лайк басуды да ұмытпасаңыздар. Қазақстанның білім саласында тағы бір дау өршіп келеді. Бұл жолы 1200 адам қол қойып, президент Қасым-Жомарт Тоқаевтан бастап премьер-министрге, мәжіліс депутаттарына ашық хат жолдаған. Хат авторлары оқу-ағарту министрлігінің мақсатты мектеп деген жобасынан наразы. Неге? Толығырақ тілші түсіндірсін. 21 қазанда құқығымыз бұзылды деген 1200-ден астам мұғалім, президент, премьер-министр, парламент мәжілісі депутаттарына ашық хат жолдады. Олар мектептердегі білім сапасын көтеруге бағытталған мақсатты мектеп жобасына қарсы. Ашық хат авторлары жаңа жоба мектептердің материалдық техникалық базасын жақсартудың орнына тағы да мұғалімдерді тестілеу науқанына тартып жатыр дейді. Мақсатты мектеп жобасының жұмысы материалдық техникалық жарақтандырудан емес, мұғалімдерді онлайн оқытудан басталды. 2017 жылдан бері оқулықтар жаңартылмады, бағдарлама өзгермеді. Оқу-ағарту министрі Ғани Бисембаев мырза білім сапасын арттырғысы келсе, сапасы жасалған оқу бағдарламасын өзгертсін. Мектептердегі материалдық база өте төмен деңгейде. Заманға сай жабдықтап берсін, сонда білім сапасы өздігінен артады. Хат авторларының бірі шығыс қазақстандық мұғалім Мейіржан Темірбектің сөзінше, жаңа жоба мұғалімдердің еңбек құқығын бұзып отыр. Мұғалім онсыз да 3 жылда бір біліктілігін арттырудан курстан өтеді 3 жылда бір. 5 жылда бір категориясын жоғарылатады. Яғни жаңа модератор, педагог, сарапшы, педагог деген секілді. Оны 5 жылда бір немесе жетістіктер болған жағдайда 2 жылда, 3 жылда бір әркім өзінің қарауына байланысты өтіп үйренуі болады. Енді осы заңда бар жаңа педагог мәртебесі туралы заңда қарастырылған осы, енді бұның сыртынан әкеледі тағы басқа да курстарда кеп тұрады ғой бұнда. Бұл жаңағы мақсатты мектепті немесе нысаналы мектепті олардың қалай анықталғаны, қандай дәрежеде анықтап отыр, қалай анықтап отыр, оларды қалай кіргізіп отыр, ол туралы ешкім ештеңе түсіндірмейді. Әкеледі жаңағы кіргізіп, осыны істесеңдер істейсіңдер, істемесеңдер істейсіңдер деген секілді міндеттеп отыр. Зияткер ұстаз қоғамдық бірлестігінің төрағасы Шымкенттік Өмір Шыныбекұлы жоба енгізілерден бұрын мұғалімдермен жеткілікті деңгейде талқыланбады. Даудың төркіні сол дейді. Келген мынандай ауқымды бағдарлама алдымен баспасөз бетінде жариялану керек, талқылану керек. Педагогтар қауымдастығы қатысу керек оған. Бұның мақсаты түсіндірілу керек. Бізде қазір жалғыз мақсатымыз білім сапасын көтеру. Бірақ мына орындалу жолдары, жүзеге асыру жолдары мен үшін мүлдем күңгірт. Мұғалім сабақ үстінде балаларға сабақ өтіп атып, телефон қосып-қоса алу керек, онлайн курсқа. Сөйтіп, жексенбі күні тест тапсыру керек. Бұл енді кімді алдау? Қараңыз. Мен көзбояушылық қой таза енді. Біріншіден жобаның өзшегі, екіншіден орындаушылардың өздері дұрыс түсінбеген, баяғыдай я начальник, ты дурак деген принциппен жүзеге асырып бермек. Мақсатты мектеп жобасы биыл тамыздан бастап іске асып жатыр. Жоба аясында Қазақстан аумағы бойынша білім деңгейі төмен деп танылған 943 мектептің мұғалімдері қайта даярлаудан өтеді. Премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова мұғалімдер онлайн оқып, кейін тест тапсыратынын айтқан. Әр ай, әр квартал сайын, яғни әр 90 сайын мұғалімдердің осы алған қайтадан оқыған алған білімі қалай балаларға әсер етіп жатыр, оны біз 90-дық бағаларға қарап отырамыз. Ал енді жылдың соңында қайтадан мұғалім бір рет өзінің пәні бойынша тесттен өтеді. Егер де ол жақсы өтетін болса, әрине ол жалғастырады. Егер де тесттен жақсы өтпей нашар болатын болса, онда балаларға берілген бағаның академиялық әлі дұрыс еместігін көрсетеді, сондықтан біз олармен қайтадан жұмыс істеуімізге тура келеді. Бірақ жаңа біз қайта айттық, әрбір курсты өткен кезде
ол курстан жаңағы екінші курсқа өту үшін бал деңгейдегі сабақ оқу үшін тесттен өту керек. Екі рет мүмкіндік беріп жатырмыз. Ал екі рет те өте алмаған мұғалімдер үшін онда ойлануымызға тура келеді. Басқа жұмыстарға ауыстыруына себебі біз үшін баланың тағдыры, баланың білімі ол ертең біздің еліміздің болашағы. Депутаттар мақсатты мектеп жобасы айналасындағы даудан хабардар болса керек. Мәселен, мәжіліс депутаты Жұлдыз Сүлейменова осыдан 5 күн бұрын желідегі парағында мұғалімдердің арыз-шағымы негізінде жобаға жауапты мекеме адамдарымен кездескенін, арнайы талқы ұйымдастырғанын жазған. Жобаны жүзеге асырушы тараптар премьер-министрдің орынбасары, министрлік, білім басқармаларының жауапкершілік мәселесінде мақсатты мектептер жобасы ашық болуы шарт деп санаймын. Кездесудің сүйінші жаңалығы жоба аясында біліктілігін арттырған мұғалімдер тестілеуден өтпеген жағдайда жұмыстан кетпейді. Министрлік өкілдері кешегі кездесуден нақты айтты. Бірде бір мұғалім жұмыстан кетпейді. Ашық хат авторларының ең негізгі талабы мақсатты мектеп жобасын тоқтату. Авторлар бұл тестті тапсыру демалыс күндеріне сәйкесетінін алға тартқан. Мәселен, бастауыш мектеп мұғалімдері қазанның 12-13 күндері тапсырған. Ал қоғамдық гуманитарлық және жаратылыстану математика мұғалімдері алдағы демалыста 26-27 күндері тапсыратыны айтылған. Хат авторлары еңбек кодексіне сәйкес сенбі, жексенбі демалыс күні екенін, ал ол күндері жұмысқа шақырса ақы төлеу қажет екенін еске салған. Олар министр Ғани Бейсенбаевты 943 мектептің мұғалімі демалыс күні тест тапсырсын деген бұйрық шығарды деп айыптайды. Президент пен премьер-министрге депутаттарға жолданған ашық хат авторларының бірі Алматы облысындағы белсенді мұғалім Айман Сағидолла. Оның сөзінше, мақсатты мектеп жобасы ешқандай заңмен негізделмеген, сондықтан мұғалімдерді одан өтуге міндеттеу заңсыз дейді. Екіншіден, оның сөзінше, бұл жерде педагогтардың білімін жетілдіріп дамытатында ештеңе жоқ, босқа уақыт жоғалту. Мен өзім сол модульға кірдім, мысалы бірінші модульна кірген кезде 5 сағат отырдым. 5 сағат отырдым. 25 сұрақтық бір тест. Пайда болды, мен ешқандай ол жерде видеосын ештемесін көрмедім. 25 сұрақтық тестті шештім. 25 сұрақтық тестті бітіп, енді оның нәтижесі шығамадым, ол нәтиже шықпай 100 сұрақтық тест шықты алдым. 100 сұрақтық тестті шештім. Одан тағы да 100 сұрақтық тест шықты. 5 сағат отырдым да мен шаршап кеттім, жаба салдым. Ал енді мұғалімдер жалпы күндіз мектептеміз, жұмыстамыз, күндіз уақыт болмайды. Облыстан өтіңдер деген хаттар келіп жатыр. Мектеп басшылығына, мектеп басшылығы қоңырау шалады, өтіңдер мына модульден деп. Түніменен жұмыс істейтін мұғалімдер. Мысалы, Айнұр Сабырдың өзі жазды, Айнұр Сабыр деген әріптесіміз бар, Фейсбукте, әлеуметтік желіде белсенді. Сол кісінің өзі жазды, түнгі 3-те ашады екен әлгі. Интернет дұрыс істемей қалады да, нелері жаңа модульге көп адамдар кірген екен. Сондықтан түнгі 3-те ашады, сол түнгі 3-те күтетін мұғалімдер бар екен. Ол туралы Айнұр Сабыр ханым жазды. Ашық хат жаздық, ашық хатқа қол қойдық, қол жинадық. Әлеуметтік желілер арқылы қол жинадық. 150-ден аса мұғалім қойған қолын қайтарып алды. Жалынып тұрып, кәдімгідей жылайды аналар. Бізді қысымға алып жатыр, мектеп басшылығы деп жылайды. Және мен соны түсінбедім. Енді Конституцияның 20-шы бабында сөз бостандығы бар. Соған байланысты ашық хатқа мұғалім қол қоя алмаса, ашық хат жаза алмаса, енді онда сөз бостандығының болмаған ғой бізге. Мақсатты мектеп жобасын қолдайтын мұғалімдер желіде ашық хат жазған. Мына жобаға қарсы кісілерді, яғни сіздерді дамығысы, жаңаны үйренгісі келмейтіндердің әрекеті дегендей пікір жазып жатыр. Бұған не дер едіңіз? Педагог мәртебесі деген заң бар. Арнайы президент қол қойып қабылдаған. Осы заңда біліктілігін арттыруға 3 жылда 1 рет мұғалім біліктілігін арттыру керек делінген. Біз ол курстардың бәрінен өтіп Ал егер біз дамымаған болсақ, егер біз білімсіз болсақ, міне кеше ғана осы көктемде ғана мен аттестациядан өттім. Неге өткізді мен аттестациядан? Мен тест тапсырдым, тесттен өттім. Мен портфолио тапсырдым. Ол жерде қаншама жетістіктерім бар менің. Сонымен мен аттестациядан өттім. Егер мен біліксіз болатын болсам, неге мен аттестациядан өткіздім? Өздері ғой қол қойып берген аттестат. Ал мен жаңағы педагог мәртебесі заңында көрсетілген 3 жылда 1 рет өтілетін курстан бүкіл мұғалім өтті, мен де өттім. Бізде 17-ші жылдан бері
оқулықтар жаңартылған жоқ, оқу бағдарламасы да жаңартылған жоқ. Егер де білім сапасын жөндегілері келсе, содан бастау керек. Бір апта бұрын мен өзім заңдарды ақтардым, бұл не жоба, қайдан шықты деген сұрақпен бүкіл заңдарды ақтардым. Педагог мәртебесі заңында, білім туралы заңда, еңбек кодексі бар. Жалпы заңдардың барлығын ақтарғанда мен бұл жоба туралы ешқандай мәлімет таппадым. Яғни бұл жобаның заңсыз екенін түсіндім. Заңды бір де бір заңды құжаты жоқ мына жобада. Яғни бұл жоба бекітілмеген, тіркелмеген. Не бұл туралы бұйрық шықпаған. Министрлік өкілдеріне сұрақ қойдым, сіздер қандай құжат бар бұл, қандай құжатпен дәлелдейсіздер бұл жобаны деп. Министрлік айтады, 2023 жылғы 28 наурыздағы 249-шы қаулысы үкіметтің, Қазақстан Республикасы үкіметінің. Біз соған байланысты осы жобаны жасап отырмыз дейді. Ал бірақ осы қаулыда мен барлығын оқып шықтым қаулының. Керісінше мемлекет басшысы мынадай тапсырма берген. Педагогтерді 3 жылда бір рет жаңа кәсібін не қылатын дамыту үшін 3 жылда бір рет оқытыңыздар деген тапсырма берген. Бірақ ол 3 жыл бойы демеген, 1 жыл бойы демеген. 3 жылда бір ақ рет. Ол бұрыннан да бар. Ол педагог мәртебесі заңында да бар дәл осы нәрсе. Бұл жоба жоқ жоба ғой, жоқ жобаны несіне талқылай береді? Жоқ жоба жауып тастасын, мектепке кіргізбесін. Мектепте балада, мұғалімде ешкімде ойыншық емес. Бізде сабақ өтеміз ба? Жоқ, біз онлайн оқимыз ба? Жоқ, күн сайын 2-3 тесттен тест тапсырамыз ба? Мен түсінбеймін. Осы нәрсе түсініксіз. Мыңнан астам мұғалім қол қойған ашық хатқа байланысты Азаттық радиосы Білім министрлігінен пікір білдіруді сұраған. Жауап министрліктің бір емес, екі бірдей комитетінен келді. Орта білім комитетінің төрағасы Қаныбек Жұмашев тестілеудің алғашқы нәтижелерін жақсы деп бағалады. Білім саласында сапаны қамтамасыз ету комитеті төрағасының орынбасары Майра Мелебекованың сөзінше, халықаралық зерттеулер, ұлттық бірыңғай тестілеу, мемлекеттік аттестация сынақтарының нәтижесіне қарап отырып, Қазақстан аумағында 943 мектепте оқытушылардың білімін арттыруға жет екені анықталған. Бұл мектептердің мұғалімдері барлығы 80 сағат болатын курстан өтеді, осы екі адамның сөзін тыңдайық. Бұл оқу бірінші базалық деңгейде онлайн форматта өтті. Яғни педагогқа кез келген уақытта, өзіне ыңғайлы уақытта кіруге мүмкіндік берді. Қазақстан Республикасы бойынша 44 мыңнан астам педагог базалық оқудан өтті. Енді міне сол оқудың қорытындысы бойынша өз білімдерін, біліктіліктерін шыңдау бағытында тестілеуден өтіп жатыр. Тестілеудің алғашқы нәтижелері де өте жақсы нәтиже көрсетті. Әсіресе бастауыш сынып мұғалімдері 71% сапа көрсетіп отыр. Әр мұғалім осы тестілеу арқылы өзінің біліміндегі білімін шыңдауға мүмкіндік алады. Біліміндегі жетіспейтін жақтарын байқайды және соны ары қарай дамытуға жұмыс жүргізеді. Жалпы сұрақ қойылып жатқан әлеуметтік желідегі, сонымен қатар ашық хатта қойылып жатқан сұрақтарға келетін болсақ, уақытымыз жетпейді, немесе сабақ береміз ба, әлі тест оқимыз ба деген сияқты сұраққа келетін болсақ, жалпы еліміздегі педагогтардың орташа нагрузкасы дейміз, жүктемесі 18-20 сағат. Яғни педагог күніне 4-5 сағат беретін болса, өзінің білімін жетілдіруге, ары қарайда квалификациясын көтеруге 2-3 сағат бөліп отырады. Яғни 80 сағатты 2 айда өтеді. Сондықтан да бұл жерде сабақтан тыс өзінің бос уақытында білімін жетілдіреді. Оқу ағарту министрлігі бұл жобаны қолдаған, оқудан да сынақтан да сәтті өтіп жатқан мұғалімдер көп деді. Министрліктің баспасөз қызметі соның мысалы ретінде Азаттық радиосын Өскемен мен Қарағанды мектептерінде жұмыс істейтін екі мұғаліммен байланыстырды. Ұстаздар мақсатты мектеп жобасы аясында жұмыстан тыс оқу оқығанын растады. Бірақ олар бұл біздің дамуымызға көмектеседі дейді. Осы екі мұғалімнің сөзіне назар аударайық. Бұл жерде біз мысалы мұғалім осындай сабақ оқыды, осылай қиналды деген дұрыс емес. Мұғалім керек болса күнде-күнде өз бетімен білім алу керек. Ана өрлеу бапкерлері тегін сабақ беріп жатыр.
енді соған алғыс айтудың орнына бұлар алады да ары, енді арыз деп айта берейінші, арыз жазады кәдімгідей премьер министр, ой, президентке шағым тастайды. Міне мынау нысаналы мектеп жобасы заңсыз деп. Ал қараңызшы, бұл нысаналы мектептің алғашқы кезеңінде пәндік компонент қана оқытылады. Ол 80 сағаттан ғана тұрады. Енді 80 сағатты ойша 2 айға бөліп көріңізші. Күніне 1,5 сағат қана. Және әрбір модульді бітіргенде мұғалім өздігінен тест тапсырады. Ол тестті өзі тапсырады. Өзі қай уақытта тапсырғысы келеді, өзі біледі. Ана хат жазуға не, қалай қолы тиіп жүр. Өздері зар елейді, жылайды. Ана тестілеуге дайындалуға қолымыз тимей жүр деп. Мына хат ұйымдастырудың өзі ол үлкен күш. Бір деңгейде біз тұрмауымыз керек. Президентіміздің өзі айтты ғой, өмір бақи оқу керек деп. Иә, сондықтан ол керек. Әйтпесе бұл жоба болмаса, бала қайтты, біз үйге қайттық, олар да мәз, біз де қанығар. Жоқ, бұл жетілдіреді, бұл итермелейді. Сол салалас, құрмалас сөйлемнің арасында қай жерде сызықша қойылатыны мен мысалы үшін ол сұрақ мені алаңдатпас еді ешқашан. Мен оған жауап іздеймін, еседім де. Иә, ал бұл сұрақ мені ол деңгейін алаңдатты. Одан кейін өз деңгейімді де орысша білемін, қазақша білемін, грамматикасын білемін. Аха, білмейтін де дүние бар екен. Мен кешке өттім бәрін, иә. Бәрін мектепте отырып өттім. Ол енді оқу процесі жүріп жатқан кезде өтіп жатса, ол бізге керісінше кедергі болады ғой. Ең бірінші ол оқу үдерісі. Оны біз үзе алмаймыз. Оған біз нұсқа зиян келтіре алмаймыз. Сондықтан біз үшін өте ыңғайлы болды керісінше. Біз мұғалім болғандықтан, иә, жан жақты болуымыз керек. Заманаға, заман өзгеріп отырып, 5 минуттан кейін бір әдісті нетек, 5 минуттан кейін одан басқа жаңа әдіс пайда болады. Сондықтан сағат сайын, күн сайын біз жетілдіріп отырмыз керек, өзімізді өзіміз. Сондықтан бірін-бірі осы курстар мені ойымша толықтырып отыр. Мақсатты мектеп жобасының төңірегіндегі дау бір апта бұрын парламенттегі үкімет сағатында да сөз болған. Мәжіліс депутаты Ермұрат Бәпи сұрақ қойып, министр Ғани Бейсенбаевтың өзі жауап берген. Қысқа сұраққа көбірек сөйлеп, жауабы ұзарып бара жатқан министрді үкімет сағатын басқарып отырған депутат Дания Еспаева баяндама боп кетті деп тоқтатқан. Депутат пен министрдің сұрақ жауабынан қысқаша үзінді көріңіздер. Маған бәрі депутат сайлаушылардан сұрақ келіп жатыр. Осы мақсатты мектеп туралы сіз осы жерде айтып беріңізші, бұл не дабыра бұл? Қайдан шыққан? Қоғамда қазір мұғалімдер әлеуметтік желіні дүркіретіп жатыр. Бұл не, қайдан шықты, қайдан келді деген тұрғыда соған бір тұжырымды жауап беріңіз сұраймын. Рахмет. Мақсатты мектептің негізгі мақсаты осы жаңағы мектептегі қызмет етіп жатқан мұғалімдердің сапалы білім беруіне көмектесу үшін әдістемелік қолдау көрсету үшін бастапқы ұйымдастырылған дүние. Мен сізге бірден айта кетейін, бұл жерде жасыратын шулайтын нәрсе жоқ. Мектепте мына МОДО деген бар бізде. Одан кейін ПИЗАның көрсеткіштері бар. Одан кейін ұлттық бірыңғай тестілеудің көрсеткіштері бар. Осы көрсеткіштердің бәрі жинақталып келіп, қай мектептегі білім сапасын қандай деңгейде екенін анықталды. Бұл жаңағы ойдан шығарыла салған мектептерді кіргізу емес, белгілі сол мектептердің әр түрлі жаңағы рейтингтік дүниелерден алынған нәтижелерінің қосындысын біз қарастырдық. Екіншіден, бұл мектептердегі тағы бір мәселе жаңағы мұғалімдердің көпшілігінің 6-7-8 жылдан өзінің біліктілігін жаңағы арттырмаған ұстаздарды көрді. Бұл 30-40%-ға дейін ол мектептерде мұғалімдердің жаңағы өзінің біліктілігін арттырмағандары анықталды. Оның барлығы тізімі бар. Үшіншіден, жалпы мына егер де салыстырмалы көретін болсақ, аттестация болған кезде мұғалімдердің қатысуы онша, белсенділігі онша көп болмайды. Бірақ кешегі мына оқудан өткеннен кейін өзінің білімін тексеру үшін олар сол тесттен өткен кезде 95%-ы қатысып отыр. Ол тест жұмыстан шығару немесе оны жазалау категориясын төмен түсіру емес. Тіпті аттестацияның кезінде де ондай шаралар қолданбайды. Мүмкін мұғалімдерді мазалап отырған сол шығар, біреулердің әдейі солай болады деп жаңағы ши шығарудың арқасында. Бұл менің жеке бақылауымда, сондықтан бұл жерде толғанатын дүние
дүние жоқ. Қазір біз көріп отқандай 95% қатысқан мұғалімдердің жаңа оқу несін қарап отырмыз. Алғашқы тамыздағы да қарағандағыдан қазіргі деңгейі бірнеше есе өскендігін көріп отырмыз. Бұл жақсы емес пе? Яғни біздің балаларымызға сапалы білім беретін мұғалімдердің саны артқандығы менімше бұл тек қана нұр үстіне нұр болатын белгілі. Қазақстанда мұғалімдердің әлеуметтік жағдайы, ахуалы, құқығы жөнінде Қазбілім Групп компаниясының басқарма төрағасы Аятжан Ахметжанмен сөйлестім. Ол соңғы жылдары мұғалімдердің жалақысы өскенін, олар жұмыс істейтін мектептер көбейіп, таңдау құқығы молайғанын айтады. Бірақ мұғалімдердің құқығын қорғау мәселесі әлі де ақсап тұр дейді. 2019-дан бері қарай мұғалімдердің әлеуметтік жағдайы біршама деңгейде жақсарды. Енді оның жалақысын көтеру және педагогикалық мамандықтарға баратындардың стипендиясын жоғарылату сияқты шаруалар және педагог мәртебесі заңының аясында біршама жағдай түзетілді. Ендігі дүние құқықтық мәселе, яғни заңдардың орындалуы, педагог мәртебесі заңдарының сақталуы, білім туралы заңның сақталуы, кез келген нормативтік құжаттар мен жаңадан енгізілетін бұйрықтардың өзгерістердің заңға сай болуы мәселесі маңызды деп ойлаймын. Өйткені шыны керек ресми заңдық нормаға қарасаң көп нәрсе таптамаша, бірақ атқарушыға келген кезде мысалы мектептегі борға дейін кабинетке қажетті дүниелерге дейін мұғалім өз қалтамыздан сатып алдық, қағазды өз қалтамызбен сатып алдық дейтін жағдайлар өкінішке орай әлі көп. Бұл енді Астана, Алматы сияқты мегаполистарда негізінен жоқ, аз, өте аз мөлшерде деп айтуға болады, бірақ өңірлік жерлерде, ауылдық жерлерде, кейбір облыстарда бұл дүние ауыр. Шынымен мемлекеттен негізі оның бәріне, яғни борға да, қағазға да, басқа дүниелерге де бюджет бөлінеді, бірақ мектепке сатып алынбайды, немесе мұғалымға сатып алуға мәжбүрлейді деген сияқты дүниелер әлі бар. Бюджеттен бөлініп жатқан, мысалы ауылдық жерлердегі мектептерге бөлініп жатқан қаражат сол мектепті жаңағындай ұсақ түйек нәрселермен қанымдауға толық жете ме? Мүмкін жетпегеннен кейін жергілікті жердегі директорлар амал жоқ өздерінің жаңағы басшылық алдындағы абырой беделі үшін, мектебінің беделі үшін мұғалімдерге бір мәжбүрлі түрде қолға салатын шығар. Жоқ, бұл жерде егер бюджетті дұрыс ұйымдастырса, дұрыс жоспарласа, бәрі жеткілікті. Мен енді мемлекеттік мектепте директор болған адам ретінде бұл нәрсеге толыққан сенімменді айта аламын. Егер мектеп директоры бәрін орнымен істетсе және орнымен жоспарласа, ол мектептің өз қаражаты өзіне толыққан жеткілікті, ешқандай сырттан қаржы іздеуге мәжбүр болмайды. 2014 жылы әлеуметтік желіге жазған бір жазбаңызда сіз Астанада қазір бір бөлмелі пәтердің айлық ақысы 100 мың теңге, екі бөлмелі 140 мың теңге болып ары кетіп барады. Таңғаласың, ал ашуланатының айлығың 70 мың теңге, пәтер ақың 140 мың теңге деп жазған екенсіз. Осы жағдай қазір қаншалықты өзгерді осы ахуал содан бері? Оңалды ма, шешілді ме мәселе? Қазір мұғалімнің орташа жалақысы деп айтамыз ба? Бір 5 жыл стажы бар, модератор санаты бар мұғалімнің, бір жарым ставкамен, енді қалалық жерде бәрі бір жарым ставкамен істейді. Негізінен бір жарым ставкамен алатын жалақысы 250-280-300 мың теңгенің айналасында алады. Ал енді қалалық жерде қазір енді квартира 220-200 мың. Яғни бұрынғыдай емес, пәтер ақыңа жетеді. Бұл жақсарып кетті, мұғалімдердің жағдайы оңалып келе жатыр дегенді білдіреме, жоқ әлде бір стагнация деп айтуға бола ма? Бұл енді бір кезеңдегі 2019-2022 жылдары аралығындағы істелген жасалған шаруалардың жемісі ғана. Бірақ ары қарай қалай өрбейді, нарықтың заңдылығына қарай тағы да бір белгілі өзгерістер бола ма, болмай ма, ол белгісіз дүние шыны керек. Өкінішке орай білім саласындағы, енді біз көріп келе жатқан, мен өз басым 2007 жылдардан бері қарай білім саласымен тығыз айналысып келе жатырмын, 2010 жылдардан бері қарай мектепте істеймін. Осы
кезден бери биз көрүп келе жаткан 18 жыл 17 18 жылдан бери карай эч кандай реформа соңуна чыккан жок. Эң ауыр көрсөтүп дүйнө осы. Жаксызы да болду, жакшы реформалар да болду, начар реформалар да болду, экөө да соңуна чыккан жок. Министр өтө көп аусатын саланың бири осы билим саласы. Жаңагындай сонун себебинен, әсеринен жаңагындай реформалардың әр түрлі реформаның пайда болатыны да сол. Мүмкін бір министр қызметіне отырған адамдарға белгілі бір деңгейде мерзім беріп, соңы жаңа бастаған істерін соңында дейін жеткізуге мүмкіндік беру керек шығар. Бұл жалпы біздің тек білім саласы емес, жалпы саяси карьера бізде өздеріңіз білесіздер, өте қысқа, иә. Әкімдіктерде болсын, министрліктерде болсын, саяси карьераның қысқа болуы ұзақ уақыттық жоспарды ешкім жасатпайды. Біз енді бұған дейін де министрлікпен талай да кездесулер жасап көрдік. 5-10 жылдық кешенді ұсыныстар айтсаң ешқайсысы мақұлдамайды. Өйткені өзінің 5 жыл отыратынына ешкім кепілдік бермейді да. Тез нәтиже беретін, тез ана бір косметикалық кыска вакытта нәтиже бере салатын бир өзгөрүштөр жасауга бәрі тырысат. Ягъни, ой керемет осы аралыкта жасалды дейтін бір. Ал билим саласында ондай дүниелер болмайды. Билим саласы ол мысалы бүгінгі 1-ші сыныпқа барған бала енді 15 жылдан кейін, 20 жылдан кейін Қазақстан нарығына шығатын, Қазақстан қоғамына шығатын адами капитал. Ал сол адами капиталдың сапасына жауап беретін адам жоқ. Қазақстанда қазір енді ақылы жекеменшік мектептер көп. Сіздің де өзіңіздің жобаңыз бар. Бұл мұғалімдердің құқығын қорғау, әлеуметтік жағдайын жақсартуға қаншалықты әсер етті? Жекеменшік мектептердің көбеюі мұғалімдердің бәсекелестік нарықтағы бәсекелестігін арттырды. Шыны керек, бұрынғындай, мысалы, жұмыстан шығып кетсем, ойбай жұмыссыз қалам деген дүниеден мұғалімдер толыққан дарылды деп ойлаймын. Өйткені бүгінде жұмыс беруші көп. Яғни нарықта мұғалімдерге деген сұранысты арттырды. Бірақ енді бәсекелестікті арттырған кезде осындай жекеменшік мектептер өзара қатты бәсекелесіп, бағанда қымбаттатып, қарапайым баласын жақсы мектепте оқытқысы келген қарапайым адамдарға ауырлық туып жатқан жоқ па? Қаржылай тұрғыда. Ауырлық туып жатыр. Енді жекеменшік мектептердің нарығында өздеріңізге белгілі, Қазақстанда ең жоғары жекеменшік мектептер 15 миллионнан асады жылдық оқу қаражаты. Енді тегін де жекеменшік мектептер бар. Осыдан 3 жыл, 4 жыл бұрын Дүниежүзілік даму банкі қазақстандық білім алушылардың білім сапасын зерттеген кезде олар айтқан Қазақстанда 1% ғана бала сапалы білім алып жатыр деген көрсеткіш шығарған. Енді негізі бұл жаған ұстайтын дүние, енді 1% деген қайдан шығып отыр? Олар зерттеген кезде 1% ол Назарбаев зияткерлік мектептері, білім инновация лицейі, Жәутіков атындағы физика математика мектептері сияқты санаулы дарынды балаларға арналған мектептер. Ал қалған 99% бала қазіргі заманның сұранысына сай сапалы білім алмай жатыр деген көрсеткіш шығарып берген болатын. Бұл ойланатын дүние. Осы тұрғыдан алған кезде осы 1%-дің сапасын жекеменшік мектептер мен бәсекелестік нарық қосылып бір ең болмағанда 10%-ға шығарса деген үмітім бар. Азат Ньюстың соңында Қазақстанның білім саласына кезінде тікелей қатысы бары айтылған бір адам туралы ақпарат айта кетейін. 20 қазан күні ақшта түрік жазушысы әрі діни көсемдерінің бірі Түркияның қазіргі президенті Режеп Тайып Ердоғанның саяси қарсыласы Фетхулла Гүлен қайтыс болды. Естеріңізде бар шығар, ресми Анкара Гүленді Орталық Азия елдеріндегі түрік лицейлерін қаржыландырушы деп атаған. Соның ішінде Қазақстандағы қазақ түрік лицейлері де бар еді. Тіпті 2016 жылы Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанмен кездесуден соң Қазақстанның сол кездегі президенті Нұрсұлтан Назарбаев бұл мектептердің Гүленмен байланысы бары тексерілетінін мәлімдеген. Арада көп өтпей, қазақ түрік лицейлерінің атауы өзгерді. Сонау 90-шы жылдардан бері ақшта тұрған Фетхулла Гүлен Режеп Тайып Ердоғанмен әу баста жақсы қарым-қатынаста болған. Кейбір сарапшылар Ердоғанның билікке келуіне Гүленнің көп көмегі тигенін айтады. 2013 жылға дейін бірін-бірі серіктес, әріптес деп атап келген Ердоған мен Гүлен кейін араздасып қалды. Кейін 2016 жылы Түркияда әскерилер мемлекеттік төңкеріс істемек болды. Жүздеген адам өлді. Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған бұл оқиғаның артында
Фетхуллах Гүлен тұр деп мәлімдеген. Гүлен бүлікке еш қатысы жоғын айтып, Анкараның таққан айыптарын жоққа шығарған. 2016 жылғы оқиғадан соң Түркияда мемлекеттік төңкеріс жасауға талпыныс сәтсіз аяқталғаннан кейін елде 80 мыңнан астам адам тұтқындалып, 150 мың мемлекеттік қызметкер мен әскери қызметкер жұмысынан айырылған. Олардың арасында мемлекеттік қызметкерлер, полицейлер, судья, прокурорлар, мұғалімдер бар. Түркия билігі ақштан Гүленді беруді бірнеше рет талап етіп келген, бірақ Вашингтон Гүленді экстрадициялаудан бас тартқан. Дүйсенбінің келбеті осындай болды. Өзге ақпарат сайтымызда. Азаттық әлеуметтік желінің бәрінде бар. Парақтарымызға жазылып алыңыздар. Ал мына видеоға пікір жазып, лайк басуды ұмытпасаңыздар. Қайта көріскенше, аман сау болайық.